Армысындар ағайын, асыл сөз бағдарламасы бүгінде өз жұмысын жалғастырып салмақты ой айтар. Тамыры тереңде жатқан фразеологизмдердің бір топтамасын сіздерге ұсынбақ. Ертелеге шестен кетпес ес сөздерден кенже қалып бүгінде қаншамасын жадымыздан өшіріп алдық. Қағаз беттерінде, көркем туындыларда, газет журналдарда қолданғанымызбен ауызекі сөйлеу мәнерінен сырып қойғанымыз да бар. Ал балалық өтті деген сөз тіркесін тереңінен түсінетін болсаңыздар, бұл ержетті, есейді, балалықты артта қалдырды, жас келді, жасы ұлғайды немесе уақыт өтті деген мағыналарға сияды. Ендеше осы бала сөзінен шыққан фразеологизмдерге тоқтала кетейік. Балалығы қалмаған деген сөз тіркесі жиі қолданылатын білесіздер. Бұл әлі есеймеген, есі кірмеген. Есейсе де бала болып жүр, баланың ісін істейді. Бала болып кеткен деген сынды мағыналарда қолданылады. Балалы үй базар дейді дана халқымыз. Бала тілі бал деп жатамыз. Әрине, періштедей пәк көңілі не қаласа да сүйсінтпей қоймайтыны анық. Адамның бақытты шағы балдәурен балалық шағы демекші еді. Ал балалық өтті деген сөз тіркесін тереңінен түсінетін болсаңыздар, бұл ержетті, есейді, балалықты артта қалдырды, жас келді, жасы ұлғайды немесе уақыт өтті деген мағыналарға сияды. Ал енді бала болып кеттің бе деген жеке сөзді естіген боларсыз. Бұл адамның іс-әрекетіне қарап айтылып жатады. Яғни баланың тірлігін жасама, есейгеніңді ұмытпа деген мағынада айтылады. Негізі не болды саған деген сұрақты жеткізу мақсатында айтылады. Сөз барысында баламен бірге бала болма деп те қолданылып жатады. Бес саусақ бірдей емес дейді еліміз. Сол сияқты жұмыр басты пенде де саңғырлы. Адамдардың сыпайлығына, сөзіне, адамдармен қатынасуына, мінезіне қарап балаң мінез деп жататыны бар. Бұл әрине мінезі жайдары, ақ көңіл, жүзі ашық, көркем мінезді, ұрысуды білмейтін, қатты сөзге бармайтын, сыпайы деген мағынада қолданылады. Баланың сөзін сөйледі деген бар. Бұл жерде ақылға қонымсыз, сөзі сұйық, айтатын әңгіме емес, сөз қылар іс емес, сөзіне терең бойламады деген сынды мағыналарда айтуға болады. Бала қадам қылды деген сөз тіркесін бірі білсе, бірі біле бермейтін анық. Бұл ең жар адамға айтылатын теңеу сөз. Яғни аяғын баспады, ерінді, асықпады, аяңдады, аяғын сүйреп басты, аяғын зорға көтерді, барып келуге ерінді деген сынды мағынада айтылады. Балалар шетте деген сөз тіркесі көркем әдебиет беттерінде көп қолданылады. Бұл балалары кішкентай, әлі жетілмеген, бауырынан түспеген, есеймеген, қанаты қатпаған деген мағыналарда айтылады. Құрметті көрермендер, асыл сөз бағдарламасы өз мәресіне жетіп қалды. Шаңырақтарыңыз баланың күлкісіне толы болсын. Келешектің кемел көшін жалғайтын бүлдіршіндеріңіз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.